Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы 17-ші ғасырдың екінші жартысындағы 19-ші ғасырдың басындағы герман мемлекеттеріне, Австриялық империя және Пруссияға арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Бірінші сұрақ. 30 жылдық соғыстан кейінгі Германияның экономикалық, саяси және мәдени құлдырауы. Екінші сұрақ. Бранденбург Прусс мемлекетінің өркендеуі. Үшінші сұрақ. Габсбург иеліктері. Төртінші сұрақ. 17-ші ғасыр, 18-ші ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалыс. 5-ші сұрақ, 17-ші ғасырдың соңы, 18-ші ғасырдағы соғыстар оның нәтижелері. 30 жылдық соғыстан кейінгі герман мемлекетінің картасы. Жаңа кезеңнің басында Германия экономикалық, саяси және мәдени құлдырауды басынан өткереді. Голландия Вестфаль бітім шарты бойынша алған аумағы нәтижесінде Германияның солтүстік теңізге шығу жолын бөгейді. Одер, Эльба, Везер шығанағының Швецияның қол астында қалуы Балтикаға шығатын маңызды сауда жолдарын кесіп тастайды. Германияның батысында Францияның үстемдігі орнайды. Соғыс Германияның экономикалық және саяси жағынан батыс Еуропа елдерінен артта қалуын күшейтеді. Елдің өндірістік күші күйрейді. Оңтүстік батыс Германияның Аусбург, Нюрнберг, Ульм сияқты ескі экономикалық орталықтары әлемдік сауда жолдарынан айырылып қалғаннан кейін өзінің бұрынғы маңыздылығын жоғалтады. Барлық неміс мемлекеттеріне егемендік пен олардың иеліктеріне қол сұқпаушылыққа кепілдік берген Вестфаль трактаттары елдің саяси бытыраңқылығын заңды түрде бекітті деуге болады. Оның ішінде 300-ден астам ірі және ұсақ князьдіктер, 51 тәуелсіз империялық қала және 1500 ұсақ рыцарлық иеліктердің көпшілігі Рейн бойында Швабия және Франконияда шашырып жатады. Әр неміс мемлекетіне өз бетінше сыртқы саясатын жүргізуге, қажеттілігіне сай кез келген мемлекетпен келісім шартқа отыруға, одаққа бірігуге құқық беріледі. Ал мұның өзі бірыңғай неміс ұлтының мемлекетін қалыптастыруда ұзаққа созылған тежеушілік болады. 30 жылдық соғыс 1618-1648 жылдар аралығын қамтыған. Германияның бытыраңқылығын нығайтады. 350-ден астам мемлекет. Олар өз тәуелсіз ішкі және сыртқы саясат жүргізеді, өз армиясы, үкіметі болады. Германия мемлекеттері неміс ұлтының қасиетті Рим империясына біріктіріледі. Қасиетті Рим империясының басында император тұрады. Әдетте курфюрсттер жиналысында сайланған Габсбургтер отбасынан шыққан императорлар. Экономикалық қатынастардың ерекшеліктеріне келейік. 30 жылдық соғыс. Соғыстан кейін бытыраңқылық сақталады, ауыл шаруашылығына үлкен зиян келтіреді соғыс. Дворяндардың табысы төмендейді, бұл кезде шаруалардың езгісін күшейтеді. Аграрлық өнеркәсіптің ерекшеліктері. Солтүстік батыста, Вестфалияда, жеке басы бос шаруалар жерді жалға алады, мұрагерлік учаскелері болады. Солтүстік шығыста, Пруссияда, шаруалардың жұмысына негізделген ірі дворяндық шаруашылықтар шаруаларды жерден қуып шығарады. Шаруалар, юнкерлер, пруссиялық помещиктердің бодандық мұрагерлігі болады. Оңтүстікте, Баденде, Баварияда, жеке басы бос шаруалар жерді пайдаланған үшін дворяндарға төлем жасап отырады. Өнеркәсіптік ерекшеліктері тағы бір. Юнкер. Неміс тілінен аударғанда жас мырза деген мағынаны білдіреді. Германияда, негізінен Пруссияда, помещик дворян ірі поместе иесі болады. Мануфактуралық өнеркәсіпке келейік. Мануфактуралық өнеркәсіп Саксонияда, Вестфалияда, Майнста өндірісі дамиды. Саксонияда мақта-мата қыш мануфактуралары жұмыс істейді. Вестфалияда метал өңдеу жүреді. Майнста фарфор өндірісі өндіріледі. Бранденбург Прусс мемлекетінің өрлеуі. Бранденбург курфюрстігі 1415 жылы құрылды. Пруссия герцогтігі 1525 жылы өмір сүрді. Олар 1618 жылы Гогенцоллерндер билігі кезінде біріктіріледі. Фридрих Вильгельм корольдің тұсында 1640-1688 жылдары Голландиядан, Франциядан елге протестант қоныс аударушылар тартылады. Жол құрылысы салынады, батпақтар құрғатылады. Қару-жарақ өндірісі және армияның қажеттіліктерін қамтамасыз ету үшін мануфактуралар таратылады. Заттай салық ақшаға ауыстырылады. Экономикада
протекционизм саясаты және меркантилизм болады. Отшылдық соғыстан кейін Фридрих Вильгельм солтүстіктегі сауда жолдарына бақылау орнатады. Ірі шаруа қожалығын шаруалардың арзан еңбегін дамытады. Мемлекет экономикасындағы өсім байқалады. Юнкерлік күшті билікке мүдделі болады. 1701 жылы Курфюрст 3-ші Фридрих Пруссия королі болып жарияланады. Ол таққа отырғаннан кейін 1-ші Фридрих деген есіммен таққа отырады. 1-ші Фридрих коронацияға 6 миллион талер жұмсайды. Бұл ретте мемлекет кірісі 3 миллионды құрайды. 1-ші Фридрих Вильгельм 1688-1740 жылдары елді билейді, ал 1713-1740 жылдары Прус королі болады. 90-100 мыңдық әскері құрады, оның шығыны мемлекеттің жалпы 7 миллион кірісінің 5-6 миллионын құрайды. Мемлекеттің негізі прустық юнкерлік болады. Патша протестант болады, сән салтанатты жек көреді, сүйікті баласы ретінде армияны қалайды. Әскери полицейлік монархия түпкілікті қалыптасып болады, бірінші Фридрих Вильгельмнің тұсында. Фридрих Вильгельм ескі мундирде жүріп, көшелерде серуендеп жүріп, министрді қарапайым адамдарды ұрып соға алған. Парақорларды, қазынаға қол сұққандарды қатаң жазалаған. Патша шенеуніктері таңғы 6-7-ден кешке дейін жұмыс істеген. Рұқсатсыз жұмыстан бір күн қалған адамға жарты жыл бойы жалақы төленбеген. Ұлы екінші Фридрих 1740-1786 жылдары Пруссия патшасы болды. Белсенді және агрессиялық сыртқы саясатта ұлы екінші Фридрих армиясы халық саны 2 миллион адам болған кезде 200 мың адамды құрайды. 1740-1742 жылдары, 1744-1745 жылдары Силезия соғыстары жүреді. 1740-1748 жылдары Австриялық мұра үшін соғыстар болады. 1748 жылы Айхен шарты жасалады. Силезия Пруссияға өтеді. 1756-1763 жылдары 7-жылдық соғыс жүреді. Пруссия мен Англия, Франция, Ресей, Австрия, Швеция, Саксония коалициясына қарсы болады. Орыс әскерлері 1760 жылы Берлинді басып алады, бірақ Ресейдің жаңа императоры 3-ші Петр бейбітшілік келісім шарт жасайды. 1772 жылы Реч Паспалитаяның 1-ші бөлімі жасалады. Балтық жағалауындағы жерлер қосылады. Ұлы екінші Фридрих тұсында ішкі саясатты ағартушы абсолютизм саясаты жүреді. Мемлекеттік басқару, сот, білім, экономика реформалары жүргізіледі. Діни реформа, дін ұстану еркіндігі енгізіледі. Реформаларды жүргізу кезінде ұлы Фридрих неміс дворяндарына, помещиктерге, юнкерлерге және буржуазияға сүйенеді. Ұлы екінші Фридрих ағартушы монарх болды. Аң аулауды жақсы көрді, өлең жазды, флейтада ойнады. Өнермен, философиямен әуестеніп, ғалымдарға қолдау көрсетті. 2 август Саксония Курфюрстінің бейнесі. 1694-1734 жылдары елде биледі. Гогенцоллерндер әулетінің қамалы. 2 Фридрихтің портреті. XIX ғасырдың бірінші жартысында Германия, Англия мен Франциядан экономикалық жағынан да саяси жағынан да артта қалды. Германияда феодалдық тәртіптер 19 ғасырдың ортасына дейін сақталып келді. Ал ол Англияда 17 ғасырда, Францияда 18 ғасырда күйреген еді. Англия мен Франция көптен бері біртұтас ұлттық мемлекетке біріксе де Германия әлі де бытыраңқы күйінде қала берді. Вена конгресінің шешімі бойынша 1815 жылғы 8 маусымдағы құрылған Герман одағы Германияны феодалдық жағынан ғана біріктірді. Іс жүзінде ол 38 жеке мемлекеттерге бөлшектелген күйінде қалды. Олардың ішінде бір империя, Австрия империясы, 5 корольдік, қандай корольдіктер екен? Пруссия, Саксония, Ганновер, Бавария мен Вюртемберг. Бірнеше ондаған герцогтар мен князьдіктер және 4 еркін қала. Гамбург, Бремен, Любек және Майндағы Франкфурт болды. Монархтар үшін елдің мемлекеттік бытыраңқылығы дворяндардың таптық үстемдігін нығайту және өз еріктерін сақтап қалу үшін тиімді еді. Ал Франция, Ресей, Англия мемлекеттері болашақта өздерінің бақталасы болып келуге мүмкіншілігі бар, Германияның бірігуіне жол бергісі келмеді. Герман одағын одақтық сейім жеке басқарды. Ол Майндағы Франкфурттегі Австрия уәкілінің төрағалық етуімен мәжіліс құрып отырды.
Майндағы Франкфурт Германияның астанасы саналғанымен, іс жүзінде әр мемлекеттің үкіметі өз бетінше әрекет етті. Герман одағындағы ең ықпалды мемлекет бұл Австрия және маңыздылығы жағынан екінші орында Пруссия тұрды. Бұлар бұл одақтың құрамына қасиетті Рим империясының құрамында болған бұрынғы аумақтарымен ғана кірді. Пруссияға тиісті Шығыс Пруссия, Померания, Познань аумағы, сондай-ақ Австрия империясының құрамына кірген Венгрия, Словакия, Галиция және Австрияның итальяндық иеліктері Герман одағынан тыс қалды. Одақ өзіне Англия, Голландия, Дания иеленген Ганновер, Люксембург, Голштейнді қосып алды. Пруссия территориясы екі бөлік орналасқан бөліктерден тұрды. Қандай бөліктер? Яғни шығысында 6 ескі прусстық провинция және батысында 2 провинция. Қандай провинциялар екен? Рейн және Вестфалия орнығады. Рейн мен Вестфалия пруссиялық шығыс бөлікті экономикалық жағынан басып озады. Бұл жерде капиталистік қатынас дамиды, бай және ықпалды буржуазия нығая береді. Шығыста әлде юнкерлік үстемдік етеді. Ірі помещиктік жерелеушіліктің мәні зор болады. 1813-1815 жылдары кейбір неміс мемлекеттерінің билеп төстеушілері, оның ішінде Пруссия королі 3-ші Фридрих Вильгельм халықтың арасында патриоттық өрлеу тудыру үшін конституция енгізуге уәде береді. Бірақ Наполеонды жеңгеннен кейін бұл уәделерін ұмытып кетеді. Пруссияның батыс және шығыс провинциялар арасындағы айырмашылық кедендік жүйенің тәртіпсіздігінен күшейеді. 1815 жылы шығыста 67 түрлі кедендік тарифтер кездеседі. Ал батыста әлі де 30 жылдық соғыс кезінен қалған тарифтер және француз басқыншылығы кезіндегі салықтар сақталады. Шетелдік бәсекелестіктен қорғауды сұраған Пруссия буржуазиясының талабы осы кедендік мәселелерді шешу еді. 1818 жылы Рейн буржуазиясы корольден барлық герман жерлерінде бірыңғай кедендік одақ құруды сұрайды. Бірақ бұған Австрия қарсы болады. Себебі ол Пруссияның күшеуінен қорқады. Сондықтан бірыңғай кедендік тариф тек Пруссия территориясына ғана енгізіледі. Ал бұл әрине мемлекет өмірінде прусстық буржуазияның саяси ықпалының артқандығын көрсетеді. Көптеген басқа герман мемлекеттерінде абсолюттік тәртіп сақталады. Ганновер мен Саксонияда дворяндардың саяси үстемдігін бекіткен сословиялық ландтактар, шаруалардың феодалдық борыштарының барлығы дерлік қалпына келтіріледі. Оңтүстік батыста өзгеше жағдай қалыптасады. Буржуазиялық Францияның ықпалы өшпестей із қалдырған Бавария, Баден, Вюртемберг және Гессен Дармштадтта 1817-1820 жылдары шаруалардың тәуелді жағдайының жойылғандығы расталады. Буржуазия рөлінің нығаю көрініс тапқан ұстамды конституциялар енгізіледі. Австрия мен Пруссия 1848 жылғы революцияға дейін абсолюттік монархия болып қалады. Саяси бытыраңқылық пен феодалдық тәртіптер елдің өндіргіш күштерінің дамуына бөгет жасайды. 19-шы ғасырдың бірінші жартысында Германия аграрлық ел болады. 1816 жылы оның халқы 23 миллионға жуық болады. Ғасырдың ортасында, 19-шы ғасырдың ортасында 30 миллионнан астам адамға жетеді. Оның 3-тен 4 бөлігі ауыл шаруашылығымен айналысады. Шаруалардың жеке басының тәуелділігі жойылса да, олар бірқатар әртүрлі алым-салықтар, қарыздар төлеуге мәжбүр болады. 19-шы ғасырдың басындағы аграрлық реформаларда көптеген феодалдық қалдықтарды сақтаған Пруссияда юнкерлік көп пайда көреді. 1821 жылы шаруаларды баршынадан босатқан аграрлық реформа бойынша Бранденбург пен Шығыс Пруссияда шаруалар өздерінің жер үлестерінің 1/4-ін бірін, ал Померания мен Силезияда 40%-ын береді. Ұсақ шаруалар шаруашылығы үстем болған және феодалдық қалдықтардың әсері әлсіз болған бұл Германияның батысында әсіресе Рейнде шаруалардың бөлінуі тез қарқынмен жүріп жатады. Сол жерде кедейленген шаруалардың еңбегін жалдамалы жұмыс күші ретінде пайдаланған ауыл буржуазиясы Гроссбауэрлер бөлініп шыға бастайды. 19-шы ғасырдың алғашқы 10 жылдықтарында неміс өнеркәсібі көбінесе мануфактуралар мен қолөнер шеберханаларынан тұрады. Егер өнеркәсіп төңкерісі Англияда 18-шы ғасырдың 60-шы жылдарында басталса, 19-шы ғасырдың бірінші жартысында аяқталса, ал Германияда 19-шы ғасырдың басында енді өріс алып жатады.
Саксония, Рейн-Вестфаль ауданында Силезияда ғана мақта-мата өнеркәсібінде фабрикалық өндіріске өту байқалады. Германияда капиталистік қатынастың дамуына бірыңғай ішкі нарықтың қалыптасуын тежеген елдің бытыраңқылығы кедергі келтіреді. Шетелдік әсіресе ағылшын тауарларының елге көптеп келуі неміс өнеркәсібінің өнімдерінің өтуін тежейді. Бұған неміс буржуазиясы, әсіресе прусстық буржуазия наразы болады. Соның нәтижесінде 30-шы жылдардың аяғына қарай Пруссия көрші ұсақ 6 мемлекетпен кедендік барьерді жоюға қол жеткізеді. 1833 жылы Пруссия, Бавария, Вюртемберг, Гессен және басқа мемлекеттер барлығы 18 мемлекет арасында кедендік одақ құрылады. Бұл одақты Пруссия басқарады. Бекіту сұрақтарына назар аударыңыздар. Бірінші сұрақ. Қасиетті Рим империясының құрылуы. Екінші сұрақ. Австрия-Пруссия бәсекелестігі туралы. Үшінші. Неміс бюргерлігі. Төртінші. Бранденбургтік прусстық мемлекеттің көтерілуі. Бесінші. Екінші Фридрихтің қайта құрулары. Әдебиет. Негізгі әдебиеттер беріледі сіздерге. Бұл әдебиеттерді университет кітапханасынан таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.